Жаңа айтып жатыр ғой, әкесіз қалдым, я жастайымнан кішкентай кезімнен әкесіз қалдым. Бірақ мына жақта ұлдар ғана емес, қыздар да бар да, ажырасқандар мысалға тиіп кетпесін. Бірақ олардың мысалы мүмкіндіктері бар. Оның кішкентай қыздарының мүмкіндіктері бар әке деп атауға да. Ал менде мүмкіндік жоқ ондай. Сондықтан одан да ажыраспаңдар, ұрыспаңдар, ол керек емес нәрсе де. Өте ауыр қасиет. Өте ауыр қасиет. Осы күнге шейін тек анам бол. Кеше де айтып жатыр ғой. Әйел адам ер адамнан бір сат төмен тұрады. Ол әрқашан да кеше айтып жатыр, тең болады деп. Тең болады ол қандай кезде? Мысалға, анам жалғыз. Жалғыз қазір ананың да әкенде рөлін ойнап жүрген анам. Сол себепті айта кетейін, сол ғана бір тең болып есептеледі танымымен. Мысалға, анам тағдырдың тәлкегімен күйеуінен айырылды. Оны ешкімнің басына түсірмесін, да, мысалға. Сондықтан айтарым, я дұрыс, әйел адам әрқашан төмен тұрады, бірақ ол тең болатын кезде, жандос айта кетейін, тең болатын кезде, тек әйел адам жалғыз қалған кезде ғана тең болады. Соны айтайын дегенім болды. Дәурен айта ғой. Мен айтайын деген пікір мынау ғой, енді бұл Олжас Бауыржанға тиісіп отыр да, мында мысалы бала шағасымен ажырасып кетті анау мынау дейді да. Ол жігіттер жас, енді олар түсінуге болады. Одан ересектер де бар ғой, есектер десем де болады. Балалар үлкейіп қалған кезде. Мен мысалы өкінішім, менің қарындасым мен інім өгей әкемнен. Өгей әкем мысалы өзі үйден кетті, кеткен күйі келген жоқ, шынымды айтайын, ол тірі өліп мен үшін. Конкретно бар ғой. Оған деген өкініш мынау да мысалы. Қазір қарындасым мен інім мен қолымда тұрады. Мен қамқоршымын, мен ақша беремін, оларды мен оқытып жатырмын, бәрін мен жасап жатырмын да. А шешемді өзім демалуға жібердім. Өзі демалып, емделіп жүр қазір нормально. Ана тірі өліп қайда жүрген, қайдан білейін, шынымды айтайын бар ғой. Айтып жатырмын да, өгей әкесінің өзіне өкпесі осындай. Біз неге өкпелемейміз өз әкелерімізге? Өгей әкенің өзіне жек көрінші осындай тірі өлік деп жатыр. Өз әкесіне міндет түрде ренжиді бала деген. Мен осы тұста Бауыржанға риза болып отырмын. Олжастың жанында қатесін түсініп тіптен үндемей қалып отырғаннашы. Мен еріккеннен шеріккеннен деп көкімей. Мен ойлаймын, көку үшін де бір жақсы бір нәтижеге қол жеткізу керек сияқты. Ал бірақ ажырасып кету нәтиже емес. Айдын. Айдын. Айта ғой. Енді бұл өте үлкен ауқымды күрделі мәселе ғой, бұны әбден бір мез болған, қанша талқыланған, бұны нақты былай немесе былай деп айтуға ешқалай келмейтін сияқты. Бұл тек қана бір жеке Олжастың, Бауыржан, менің де қыздардың да басында болған жағдай, ол сол жеке тұлғалардың бір кінәсі деп айтпаймын, бұл жалпы қоғамның, жалпы қазіргі заманда мына отбасы институттарының бұзылғанынан деп есептеймін. Ұлттық идеологиядан ауытқыған себебі бұл. Енді рұқсат болса, енді Айдос толықтыра кетсе екен деймін, мен енді артық сөз айта алмаймын. Жарайды, мейлі. Қазақ айтқанда, қырдан шыққан адамның қараңы көп, байдан шыққан қатынның алаңы көп деп бекер айтпаған бұны да. Сондықтан негізі екі жақты қарау керек. Диананың ситуациясы түсінікті, оның әкесі не арғы өмірге кеткен, ол тағдырдың жазмышы. Ал кейбір қыздар болады, болмайтын дүниеге, дүниелік нәрсеге ажырасып кететін адамдар болады. Бір екі рет соқты деп ажырасатындар болады. Біздің шешеміз, иә, біздің шешемізде, біздің жеңешелерімізде, аллаға шүкір, соларға мың алғыс ше. Соларды қанша ағаларымыз, қанша жаңалдегі тиісіп жатса да, ұрсып жатса да, соған шыдап келді. Сондай шыдайтын аналарымыз көп болсын. Бұл жерде ең басты нәрсе, әйел адам үлкен шыдам керек. Әйелдің қырық жаны бар деп бекер айтпаған оны, мен айтпаған оны, баяғыда айтып кеткен. Соғыс кезінде де қандай ситуация болды мысалы. Ерлері соғыстан жараланып келсе де қайтадан сүйіктім мен, осы менің жарым аузымды ашып көргенім, жаңағыдай көзімді ашып көргенім, аузымды ашып сүйгенім деп сол кісімен қалды. Ал бізде қазір заман былай басқаша бұрылып кетті да, сондықтан біздің қазіргі сәтте қыз балаға өте қатты тәртіп керек. Ол қыздар түсіну керек, олардың мақсаты, бұл өмірдегі мақсаты шоу емес, әншілік емес, актерлік емес, оның инстаграмдағы миллион подписчик емес, оның мақсаты ана болу. Болды, одан басқа ода мақсат болмау керек, болды. Назерке айта ғой.
Жалпы сынмен үлкен бір проблема да, бірақ бір жағынан кеше мен Айзаға қатты айтып қойдым ғой, сен сол бұшылдап сөйлей бергеннен ұрған шығар, сол үшін ажырасын деп, сол үшін кешірім сұрайым кеше, ренжімеш өтініш кешірім сұрайым. Сосын айта кетейін деген, бір жағынан баланы да, бала да әке-шешесін бақытты болған, болмаған қаламайды, дұрыс па? Егер ажырассаңыздар да, екі жақтан атана балаға мүмкіндігінше барлық махаббатты көңілді берсе, сонда бала махаббатқа бөленіп, әке-шешесін ажырасқан да мүлдем білмей қалады. Сосын екінші жағдай, көп жағдайда менің жалпы туысқаным арасында болған жағдай, қыз балалар отбасыдан кетуге қорқатты, әке-шешеміз ұрсат, қайтып келген қызы ойлайды. Иә, мен жағдайымда болды, сол қатты тип өз-өзіне қол жұмсаған жағдай болды. Ол бар емес, ол жоқ. Сондықтан мүмкіндігінше ажырасқандарды да дұрыс қабылдайық, бірақ тек қана бала махаббатқа толықтай бөленіп, әке-шешен бөліп тұрған білмей, махаббатты өссе, сол ғана дұрыс шешім деп ойлаймын. Ай, бұл жарайды. Нәрсе, қазір үлкен мен кішінің арасында мәміле жоқ, әке мен баланың арасында мәміле жоқ. Мысалы, мен қазір туған інім бар да, інім бар, ертең үйленеді. Үйленіп маған бір айдан кейін егер ол маған аға мен мына қызды жақсы көрмеймін деп, оларда бала шаға болса, мен інімді ұрып өлтіремін, мен оған айтамын, мен үйленесің, басты қатырма. Ана сенің балаң, ол менің бауырым. Дұрыс па? Осында біздің үйде 10 ағайынды, 10 ағайынның бірде біреу ажырасқан емес. Өйткені ағалары жаңалдегі, інілері анау мынау ажырасам десе, бер кел бер деп, мына бұрышқа шақырады да, езуін тіледі, сен ажыраспайсың, бұл біздің келініміз, біздің әулетке сен кір келтіресің деп. Міне, ағалардың айтқанын тыңдау керек, үлкендерге бағыну керек. Менің ойым, менің ойым деген әңгіме болмау керек кішіде. Болды, үлкен айтты ма, пырақ болды. Сондай нәрсе, үлкен мен кішінің арасында субординация сақталу керек. Өзіңе жас келді ғой сен. Саламатсыз ба, Айхан? Сәлем. Бүгін қайттан бір айтады ғой, больная тема. Шынымен де мен үшін жоқ, назерке, мен сені түсінемін, мен саған ренжедім деп айтқан жоқпын. Просто сен шынымен де менің больной точкамды тауып алдың да, кеше соған бастың, базар жоқ, сен, у тебя это получилось красиво, ты это сделала бүкіл елдің алдында. Кешірім сұрамай қой, мен сенеған ренжіген жоқпын, мен сенімен қалай амандастым, қалай дос болдым, солай қала беремін да. Жоқ, мен жауап берейін. Мен ренжіген жоқпын, мен айтайыншы, өзімнің өмірімде болған жағдай, мен кішкентай кезімде әкесіз қалдым, шынымен де ана мен әкем ажырасқан, мен 8 айлық болған кезімде, примерно сондай кезде. 8 айында? Иә, әкем кетіп қалған, анам алиментке де берген, іздеуге де салған, ол кетіп қалған просто. Бір қалада болдық, айталық көрші микрорайонда тұрған, бірақ келмеген да, бір жаңа жылға келген жоқ, бірде бір туған күніне келген жоқ, да, звондап сөйлескен жоқ та. Бірақ деген бір осындай жағдайда, қазір барлығын айтайын, 5 жыл бұрын Алматыға келді бұл кісі, менің биологический әкем деп айтты ғой, орысша биологический отец, тапты мені, анам арқылы тапқан, әжем арқылы тауып алған, номерімді алған, келген, звондады. Мен шок болдым қатты, шынымды айтамын. Неге? Өйткені мен кішкентай кезімнен нағашы ағамның қолында өстім да, әкемнің орнын нағашы ағам басқан, негізінде елка болсын, туған күн болсын, сыйлықтар болсын, нағашы ағам барлығын істеген да, мен үшін әкесіз өскен қыз ғой, әкесі жоқ екенін сезбесінші деп барлығын салды. Өкінішке орай ол нағашы ағам қайтыс болып кетті да, өмірде жоқ. Сол ағама әкемнің орнын басқан үшін айта алмаған алғысым бар да. Айтсаң болады қазір. Шынымен де қазір көріп отырған шығар ағайындарым. Қатты ішінен жейтін бір жағдай. Ағам қайтыс болғанда мен 13 жасымда болдым. Әлі көп нәрсені түсінбедім да. Бірақ қазір осы жасыма келіп, 25 жасқа толып, мен түсініп жүрмін да. Нағашы ағам тірі болса айтатын едім. Әкемнің орнын басқаны үшін алғысым шексіз шынымен де. Әкемнің жоқ екенін білдіртпей, кішкентай кезімде ешкімді ренжітпей, ешбір балаға мені ұрғызбайтын еді да, шынымен де ағам тірі болғанда мүмкін ажыраспайтын едім шығар деп ойлаймын да өзім. Және де айтты ғой, ажырасқанда ажырасайын деп ажыраспайсың, шынымен де просто болады, что сен деген морально басылып қаласың да, күйеуіңнің қасына таяқ жей бергенде сен де жеке тұлға ретінде басылып қалуы мүмкін, өз өзіңді жоғалтып аласың. Тағы да айтқым келіп отырғаным, мына жерде сынға салмаңыздаршы шынымен де, ажырасқансыңдар ғой, балдарыңды аямайсыңдар ма деп. Мен айтқым келіп отырғаны, әрбір әке өзінің баласын лақтырып кетсе, менің әкем сияқты, менің туған әкем сияқты 20 жыл болсын, 30 жыл болсын алдына қайтып келеді. Өйткені менің туған әкем алдыма қайтып келген. Мен оны көргенде, бірінші кездесуім болған кезде маған айтқан, қызым мені кешірші деген кезі болған. Сол кезде мен оған айттым, сен қайда болдың, 20 жыл бойы сен болған жоқсың өмірімде, оқуымның ақшасын төлеген жоқсың, тәрбие берген жоқсың, туған күнге звондаған жоқсың, қайда болдың деп жылады ол адам.
Ол жылады, потому что ол өзінің винасын түсініп тұр да, менің алдымда винасы бар екенін шынымен де. Сондықтан да, Зарина, сен жаңа айттың ғой, Олжас пен Бауыржанға, олар балдарымен тұрмаса да, по-любому 5 жыл өтсін, 10 жыл өтсін, балдарын алдарына баратын олар, потому что қартайған кезде балдардан басқа ешкімге керек болмай қалуы мүмкін, потому что менің әкемнің бүгінгі күнге дейін қартайса да, жалғыз қызы мен екен, ұлы да жоқ, қызы да жоқ, былай қарағанда. Сон тағдырдың істеп отырғаны солай, что ол мені тастап кетіп қалды, бірақ жалғыз қызы мен болып тұрмын ғой, алдыма қайтадан келіп тұрған өзі мен емес, өзі келіп тұр да алдыма, получается. Сол үшін де әкелердің істейтін істеріңді кішкене ойланып істеңдер шынымен де. Айзия, қарашы, түсінемін сенің ойыңды, өте жақсы жеткізіп жатырсың. Дегенмен соны қартайғанда білу міндет пе еді, айтшы? Неге соны бала, сенің бала күніңде білмеді? Иә, Айдостың сөзі айтып жатыр. Өте, иә, білмейді. Сен жаңа Олжас пен Бауыржанды айтқанын айтып отырмын. Міндет түрде жауап беруің міндет емес, жаным әшейін. Айдостың айтқанына қосыламын да, айтып тұр ғой, ер адамдар менің ағаларым деп, көрдің ба? Еркек адам тоқтатып тұр отбасын. Мен сол үшін сұрап жатырмын. Олжас, Бауыржан, неге солай істемеске? Мен қаламаймын олардың балаларының ертең менің әкем қайтып келді дегенмен өкпе тұр, көріп тұрсыздар ғой, дәл солай өйстіп екеуіңе өкпелеп отырғанын қаламаймын. Артық ойым жоқ. Айза, айта қойшы. Жына, айта қой, шынымен де да, жоқ, Бауыржан мен Олжасқа айтамын да, сендер ойлайсыңдар, мен де ақша жіберемін ғой, мүмкін жіберген ақшалар жетпейтін де шығар былай қарағанда, потому что бүгінгі күнде бір баланы асырап отырған мен өзім білемін да, баланың садигі бар, нянькасы бар, оның барлығы ақша былай қарағанда. Айтқым келіп тұр да, біздің екі ажырасқан балдарымызға, Олжас пен Бауыржанға, балаларыңыздың қасында мүмкіншіліктеріңіз бар болса, көбірек уақыт өткізіңізші, бір бірлеріңізді серуендеп, по душам сөйлесіп, потому что сендердің осы кезінде қасында болғандарың олар үшін өте маңызды. Егер де осы кішкентай кезінде қастарында болмасаңдар, өткенде мен сияқты болған кезде айтар беттеріңе, қайда болдың мен 5 жаста болған кезде, қайда болдың маған сенің қол үшін керек болған кезде, қайда болдың далада мен бір бала ұрғанда сен қайда болдың деген керек па сендерге? Сол мысалға мен жеке өзім примерім бойынша. Рахмет. Ай сапқан жанды ағарман, жаз болып аққан жанарды, сәбидің бәрі бақытты болуы үшін жаралған. Бауыржан, не айтасың? Рахмет, сөз бергеніңізге рахмет. Құрметті қатысушылар, барлықтарың айтып жатқан біз ойымызға түйіп жатырық, бірақ қатты сынамаңыздар. Себебі әрқайсыларың ертең үйленген кезде ешқандай кепілді жоқ, сендер отбасылармен бірге тұратындарыңа. Сендер қазір бізге осылай айтып жатсыңдар, біз де үйленген кезде ажырасамыз деп үйленген жоқпыз, және де ажырасқан екенбіз, бұл жерде баланың да кінәсі жоқ. Мен оны барын жақсы түсінемін. Бұл өте ауыр тема мен үшін, жалпы маған қатты тиеді осы әңгіме. Бірақ мен сендерге айта кетейін, біз Аллаға шүкір, Олжас болсын мен болсын, біз өліп қалған жоқпыз. Біз Аллаға шүкір тіріміз. Біз тірі кезде біздің баламыз әкесінің қамқорлығын көреді. Біз ер азығы мен бөрі азығы жолда деген бар. Біз қай жақта жүрсек те, біз балаларды ең бірінші орынға қоямыз. Мен өз басым солай, мен өзім үшін жауап берейін. Бірақ қыздар, жігіттер, қатты сынға алмаңдар, жақсы ма? Мен сендерге тағы да айта кетейін, әрқайсыларыңда ертең үйленесіңдер, әрқайсыңда ертең жұп боласыңдар. Бірақ ешқайсында кепілдік жоқ ертең өмір бақи бірге тұрып кететіндеріңе. Менің айтатыным, әке Асқар Тау дейді да, ол баланың ше, ол баланың тауы шағылып қалды. Ол қаншалықты психологиялық тұрғыдан, мысалы үшін, травма алды да. Сол үшін мен айтатыным, балаларыңа болсын, қыздарыңа болсын, қосылыңдар, әлі де кеш емес. Сол. Иә, әрине, ешкімді сынағымыз келмейді, бірақ бұның бәрі жауапкершілікке келіп тіреледі. Әрине, сүйісіп алуыңыз мүмкін, әрине махаббат болмауы мүмкін, бірақ өмірге бала келсе, ол бала үшін екі тарапта соңғы демі қалғанша жауапкершілігін сезіну керек. Ол бара өскен кезде өзін жетім сезінбеу керек ол бала. Сондықтан бұны ойыншық ретінде қабылдамасақ
және бала тағдыры деген әңгімеде үлкен бір жауапкершілікпен, үлкен бір махаббатпен осы мәселеге қарасақ деген етім бар. Бұл тақырып ауыр, үміткерге де ауыр. Әрине, тақылағандарың орынды, көрермендер көріп отыр, ойларына түйіп отқандары да бар. Бірақ таныстықта бұл мәселелер көтерілу заңдылық. Таныстықтарды ары қарай жалғастырайық.